Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін іскер бизнес ассоциациясы жұма апатқа ұшыраған 31 отбасыға мейірімділік танытты. Облыстық сот актілерін орындау департаменті бөлім бастығының пара алғандығы расталды. Көк әлемінен сәтті оралған жерлес ғарышкерлеріміз шаһарымызға оралды. Көкпекті халқына әлі де көмек көрсетілуде. Бүгін іскер бизнес ассоциациясы жұма апатқа ұшыраған 31 отбасыға мейірімділік танытты. Жалпы сомасы 2 миллионға жуық қаржыны әрбір жанұяға жағдайына қарай бөліп берді. Әкім бол, халқыңа жақын бол деген ақыл сөзді ата бабамыз текке айтпаса керек. Бүгінгі таңда Көкпекті кентінде орын алған апатты жағдайға байланысты облыс әкімі Бауыржан Әбдішев мемлекеттік мекемелерден бөлек жекелеген кәсіпкерлерді де барынша қолдау көрсетуге шақыруда. Сол бастаманың жалғасы бүгінде игістерімен шамы сөнген шаңырақ иелерінің жұбанышы болып отыр. Іскер бизнес ассоциациясы да осындай қадамға өз үлестерін қосу мақсатында көкпектіліктерді бір серпілтіп қайтты. Іскер Қарағанды бизнес ассоциациясы осы бүгін Көкпекті ауылында Қарағанды кәсіпкерлерменің бірге осындай мейірімділік іс-шараны ұйымдастырып, бүгін Көкпекті ауылының тұрғындарына қаржылай көмек көрсетті. 30 жанұяға ақшалай көмек көрсетілді. Оның ішінде 15 жанұяға жалға пәтер жалға алу қаржы бөлінді, және 15 жанұяға осында жатақханада тұратын кісілерге қаржылай көмек көрсетілді. 1 миллионнан астам қаражат бөлінді, берілді бүгін. Шара аясында іскер бизнес ұжымы жалға пәтер алып тұрып жатқан 15 отбасының 3 айлық пәтер ақысын төлеумен қатар қосымша 16 жанұяға ақшалай жәрдем жасады. Ерлан Құсайынов басына іс түскен халықтың жай-күйін қалпына келтіруге атсалысып жүргендердің бірі. Қаржылай көмектен жиналған есепшоттағы 263 миллион теңгенің келешекте халыққа үлестірілетінін жеткізді. Техника жиһаздардың орнын толтыруға қазір әрқайсылардың ашылған есепшоттарыңызға ақшалар аударылып жатыр. Бұл азаматтар жаңағы өздері бастама көтеріп, сіздерге осы қандай көмек көрсетсек те бізге қатқан болады. Сондықтан мынау материалдық көмек көрсетіп жатқаны, осы жатақханада тұрып жатқан азаматтарға көмек көрсетіп жатқан, бұл осы кісілердің өз таңдауы. Сондықтан сіздерге зор алғысымызды білдіреміз. Азаматтық танытып, қол ұшын созған облыстық, аудандық, әкімдік қызметкерлермен қолында барын бөліскен қала тұрғындарына Көкпекті халқы дән риза. Олар тіпті қайғылы жағдай орын алғаннан бері еш қиындық көрмегендерін айтып, алғыс айтудан танбады. Мынау енді іскер бизнес ассоциациясының көп рахметімізді айтамыз. Мынау қаржылық көмек көрсетіп отқанына. Енді бұл халық үшін болып бәрімізге жақсылық көмегін беріп жатыр. Тағы да рахметімді айтамын. Бұл жігіттерде бізбен бірге қиыншылықты көтеріп жатыр деп сезінем. Үкімет тарапынан да, халықтың тарапынан да көмек беріп отыр. Соның бәріне рахмет айтам. Жоқшылықты онша көрмек деп ойлаймын, өйткені сіздерге бүгінгі келген мынау кәсіподақ ассоциациясының азаматтарын жүрген Көкпекті ауылынан рахметімізді білдіргіміз келеді. Еңбектеріңіз табысты болсын, бала шағаларыңыз аман болсын. Әрқашан осындай халқымды көтеріп болды, осындай көмектеріңізді көрсетіп жүрген осы жақсылықтарыңыз алдарыңыздан шықсын деймін. Көкпектідегі апатты жағдайға бүгінде 40 күн толып отыр. 40-нан шыққан сәбидей мейірімге толы кент тұрғындарының жағдайы әлі де қалпына келу үстінде. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәуірдің 4-і мен 14-ші мамыр аралығында су тасқынынан зардап шеккен Көкпектінің жәрдем қорының шотына 263 миллион 965 мың теңге түсіпті. Қайырымдылық шарасын өткізуде 653 мемлекеттік мекемелермен 140 жеке тұлғалар қатысуға ниет білдірді. Олардың арасында Нұр Отан партиясы, Денсаулық сақтау, Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі, Астана, Батыс, Шығыс Қазақстан мен Алматы облыстарының әкім аппараттары, сондай-ақ өзге де ұйымдар бар. Қазіргі кезде қоғамдық қорының 79 миллион 976 мың теңге құрамындағы қаражаты ауылдың 241 тұрғынының жеке есепшоттарына аударылды. Ақша тұрмыстық техниканы сатып алуға жұмсалмақ. Айта кету керек, қоғамдық қорының жұмыс барысы облыс әкімінің жіті назарында.
Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдер экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Ал облыстық сот актілерін орындау департаменті бөлім бастығының пара алғандығы расталды. Қытай Халық Республикасынан контрабандалық жолмен жеткізілген тауарды халықтық тұтыну тауарларының саудасына қатысу және жеңу мақсатында талап етілген қаржысының екінші жартысын алар тұста құрықталған. Қытайдан контрабандалық жолмен жеткізілген тауарларды саудаға қатыстырумен жеңіп шығу үшін жалпы 2,18 миллион теңге талап еткен. Сот актілерін орындау бойынша департаменті бөлімі бастығы алғашқы отырысқа 300 мың теңге алған. Ойлаған істері жүзеге асқан сыбайластар 1,5 миллион теңгені табыстау кезінде қолға түскен. Осы іске қатысты пара беруге итермелеу фактісі бойынша да қылмыстық іс қозғалған. Пара Қытай Халық Республикасынан контрабандалық жолмен жеткізілген халықтық тұтыну тауарларының саудасына қатысу және жеңу үшін сұралған. Сот актілері орындау бойынша департаментінің бөлім бастығы ақпан айының басында кәсіпкерден саудаға қатысу үшін 300 мың теңге көлемінде ақшаны параның алғашқы бөлігі ретінде алғаны анықталды. Таулардың саудасының бірінші кезеңіндегі жеңістен кейін ол параның қалған бөлігін 1,5 миллион теңге көлеміндегі ақшаны алған. Бірінші мамырында соңға қатысты пара беру итермелеу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Көк әлемнен сәтті оралған жерлес ғарышкерлеріміз шаһарымызға оралды. Қаһармандарда Сарыарқа әуежайында қазақи дәстүрмен қала әкімі шапан кигізіп қарсы алды. Толығырақ тілші материалында. Ғарышқа аттанудың өзі де жігерлік танытқан ер жүректің ісі. Бүгін ғарыштан оралған батырларымызға құрмет көрсетіліп, дәстүрге сай иықтарына шапан кигізілді. Благополучно приземлились. Всех поздравляю. За хорошую, удачную работу. Пожелаем экипажу здоровья и благополучно добраться до дома. По традиции мы дарим членам экипажа наши национальные костюмы. Көктен бірде жерге түскен ғарышкерлер денсаулықтарына қарамай қала тілшілерімен аспан әлемінде атқарған істерімен бөлісті. Олар 187 тәулік бойы аспан әлеміне саяхат жасағандардың бірін-бірі сағынатындарын да жасырмады. Того, как мы работали в космосе, может служить хорошим примером того, как следует нам работать на Земле совместно. Не делить что-то, а помогать друг другу, учиться друг другу хорошему.
құралыған келмей қала башысына сыйлықтарын тапсырды. Соның бірі қайталанбас шығармашылық дүние Қарағанды қаласының аспаннан түсірілген бейнесі. Үлкен сапардан оралған замандастарымызға бір шама күн жинап, әлі де болса денсаулықтарын түзеуге тура келеді. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда соңғы 4 жылда 9000 жаңа жұмыс орындары ашылып, мемлекет қазынасына 11 миллиардтан астам теңге салық құйылған көрінеді. Бұл жөнінде кеше әкімдікте өткен кезекті кеңесте мәлім болды. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев жол картасы 2020 бағдарламасы аясында дамып келе жатқан өндіріс орындарының жұмыстарын пысықтады. Әкімдікте қаралған 4 кәсіпорындарды көріп, орталық Қазақстанның берері көп дерсің. Жаңа өндіріс, жаңа жұмыс орындары. Кәсіпкерлерге тек мемлекет тарапынан қолдау ғана қалды. Оның бір ғана дәлелі Еуропак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 2005 жылы құрылған компания пластикалық ыдыстарды шығаратын көрінеді. Жарты литрліктен 5 литрге дейінгі бөтелкелер мен қақпақ өндіруде сапасы жоғары екен. 2500 шаршы метрде орналасқан ұжымның тілегі жалғыз ғана. Настоящим проектом просим продлить срок субсидирования по договору займа в связи с его истечением. Предпосылками данного проекта является увеличение потребностей в оборотных средствах, так как мы расширяем наше производство. И также прошедшая в феврале 2014 года девальвация, вследствие которой предприятие, как импортер сырья, остро ощутило зависимость от курса доллара. Доллар демекші, тенгенің қонсызданып, жасыл қағаздың көтерілуінен тек Еуропа компаниясы ғана емес, біраз құрылыс кәсіпорындарының да шаңын қақтырған болатын. Соның бірі құрылыс эксперт проект компаниясы. Құрылыстық материалдарды өндіруші мекемеде 3 жылға несиесін қайта субсидияға айналдыруын сұрайды. Основными видами деятельности являются архитектурное строительное проектирование, это изыскательские работы, обследование строительное и также технический авторский надзор при строительстве. Айтулы кеңесте аталмыш 2 жоба бірдей қолданды. Алайда талаптары жетерлік. Аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев өндірісті қарқынды дамыту арқылы жаңа жұмыс орындарын көбейтуді сұрады. Ол бүгінгі жастар мен мүгедектердің жұмыссыздығын жоюға ықпал етеді дейді. Мы должны поддерживать этими грантовыми проектами инвалидов, молодежь. То есть с той позиции, я в общем говорю, чтобы четко мы форматы и контуры определили. Сонымен қатар онлайн режимінде өткен отырыста жол картасы 20-20 бағдарламасы да қаралды. Әр өндіріс орындары арқылы қазынаға жылдан жылға құйылатын салық саны көбеюде екен. Мысал келтірсек, соңғы 4 жылдың өзінде аймағымызда 11 миллионнан астам қаражат салыныпты. Моноқалаларды дамыту жобасы да еш назардан тыс қалмады. Аймағымызға 122 миллион теңге бөлінсе, қомақты сомма өз жеріне үйлестірілген көрінеді. В том числе по городам Шахтинск 30 миллионов, Абай 62 миллиона, Джезгазган 30 миллионов. Сөз соңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев барлық қатысып отырған мекеме басшыларына екінші дәрежелі банк өкілдеріне бірқатар міндеттер жүктеді. Гүлназия Мерханқызы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақтың ер намысын қолдан бермей, талай додада білек қағысып, халқының үмітін ақтаған Серік Сәпиев олимпиадада қазаққа тән байсалдылығымен басым шықты. Талай жылдар бойы кенші болып қызмет атқарған отағасы бұл спорт түрі бабалардан келе жатқан дәстүр деп санауда. Мерейлі отбасы сайысына түскен қарапайым жанұя жайлы келесі материалды. 11 жасында Серіктің әкесі Жұмағали Сапиев бокс мектебіне ер бала болған соң қорғаныс мақсатында спорттың осы түріне береді. 2004 жылы қарағандылық боксшы әскерлер арасында әлем чемпионы атанып, өзінің алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Сол маусымда ол алпыскерлі салмақ дәрежесі бойынша Қазақстан чемпионы атанды. Осы табыстар талантты боксшыны қанаттырып жіберсе керек, енді ол қарсыластарын қуып жүріп сабайтын деңгейге де жетті. 2005 жылы Серік Сапиевтің жолы жарқырай жанды. Ол 64 келі салмаққа ауысып, Қытайдың Миньян қаласында өткен әлем чемпионында ел намысын қорғады. Баласының жетістіктерін бес саусаққа тізіп берген асқарлы әке Серіктің еңбегін мақтанышпен айтады. Содан бері боксқа қатысып, у него была нелера барлық, все звания есть. Считай, начиная уже это считается трехкратный чемпион. Первый раз чемпион мира, в общем, первый раз в Америке среди вооруженных сил.
волне, не та, чемпионом мира стал. Потом Суданги тогда ехал чемпион был. И кадр самое большое достижение это олимпийский чемпион. Мына Лондон, да, барганда олимпийский чемпион был. Ал баласы үшін ұйқысын төрт бөлген ана серіктің алғаш қадам басқаннан бері қарсылығын білдіргенін жасырмады. Профессионально этого я не хотела. Почему? Я потому что знаю, что большой спорт – это нет здоровья. Нет, а из-за этого только, да? Конечно, здоровье же это. Сколько сил, сколько здоровья теряет. А сейчас? Ну, теперь, когда ему нравится, поэтому только поддерживаем. Бокста шапшандылықты алға тұтқан, ал өмірде өте байсалда спорт майталманы бар мәртебелерге жету мәкемнің арқасы дейді. Серік бокста талай әділетсіздіктерге ұшырап, әттенай деген сәттер де болғанын айтты. Жәретмен, бармай менді боксқа, қойш тастайын деген сәттер болды ма? Кей боксшыларда болады, менде болған жоқ. Мен шыдадым өзім. Адамдар қолдады, біздің тренер, ата-аналар қолдады, біздің президент қолдады. Бейжің олимпиададан кейін кездестік, жақсы сөз айтты, қолдады, жақсы. Болашақ бағдарламасымен Англияда оқуын тамамдап Қазақстанның талай боксшыларын тәрбиелеп шығуға дайын екендігін айтты. Олимпиада чемпионымен білек шындастыратын қарағандылықтар арта беретініне күмәніміз жоқ. Айман Сағатай, Ерні Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Белгілі дәстүрлі және эстрада әншісі Гүлбаршын Тергеубекова үстіміздегі жылдың қаңтар айында Қазақтың дауылпаз ақыны Қасым Аманжоловтың сөзіне жазылған композитор Әбілхат Еспаевтың «Ақсәуле» атты әніне бейнебаян түсірді. Қазіргі таңда бұл бейнебаян еліміздегі телеарналардан көрсетіле бастады. Бейнебаян түсірілімі Абай атындағы Қазақ мемлекеттік опера театрында өтіпті. Қоюшы режиссері тағда қарағандылық. Қазақ фильмінің бас редакторы Дидар Амантай. Өздеріңізге белгілі Гүлбаршын Тергеубекова өткен жылы қаламызда ән кешінде өткізгенді. Сол кеште әнші жерлесіміз алдағы жоспарларымен бөлісіп бірнеше бейнебаян түсіру ойымда да бар деп айтқан. Міне нәтиже. Жайғана ән немесе бейнебаян емес, бұл Қасымға көрсетілген құрмет пен тағзым. Ал клиптің режиссері Дидар Амантай осыған дейін бірнеше деректі және көркем фильмдердің дүниеге келуіне атсалысқан Қасымның 100 жылдығына арналған фильмді де сонау Алматыдан арқалап әкеп, арқа төсіне паш еткен. Осылайша қарағандылықтар оңтүстік Астанада үлкен істер тындырып жатыр екен. Бейнебаян біздің арнамыздың әсем әуен рубрикасында эфирге шығып жатыр. Нұр Отан ғимаратының маңында жастарға мемлекеттің жүргізіп отырған саясатын насихатта оларға қоғамдағы өзекті мәселелер жөнінде ақпараттық әдістемелік көмек көрсету шарасы өтті. Жас Отан жастар қанаты өкілдерінің ұйымдастыруымен болған жастар жастарға керуен жобасы өз жұмысын шет ауданынан бастамақ. Басқарманың жастар жастарға ақпараттық мәдени керуені жобаның басты да мақсаты осы. Жобаны іске асыру барысында ақпараттық топтар шалғайда жатқан елді мекендерді қамтиды. Аталмыш шара 2008 жылдан бастап бастау алған екен. Келешек ұрпаққа насихаттаудың бұл түрі өзге жолдарға қарағанда ерекшелігі мол дейді ұйымдастырушылар. Өзек мәселелерді шешуге бағытталған бағдарламалар, ол мысалға жұмыспен қамту бағдарламасы, оның ішінде жастар тәжірибесі бар, оның ішінде шағын бизнесті құру бар, одан қалды жастарды баспанамен қамту, тұрғын үй мәселесі, осыған қоса білім мәселесі, денсаулық мәселесі, жәйінде бос уақытты тиімді қолдану мәселесі, пайдалану мәселесі. Жобаясында насихаттық топтар облыс көлемінде сонымен қатар қала және аудандарды қамтиды. Оның құрамына дін істер, балалардың құқығын қорғау басқармасы, ішкі істер департаменті, Жилстрой, Сбербанк қызметкерлері бар. Топ мүшелері қоғамның өзекті мәселелері жайлы семинар тренинг өткізбек. Бізде болашақ бағдарламасымен 15 жылға ашуға болады депозит деп айтамыз, жинақтап ақшасын. Жинақтайды да 18-ге толғаннан кейін мүмкіншілік бар. Оқуға жинете ма, жұмсай ма, үй алғысы келе ма, сонда мүмкіншілік бал. Қала жастарына көтеріліп отырған қолдаулар студенттердің де көңілінен шықты. Жастарға ең үлкен септігін көмегін тигізеді деп ойлаймын, өйткені бұл жастарға
жақсы жұмыспен қамтуға, өздеріне деген арғарай оққан оқуларын жемісін көруге үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Бұл шараны жасап жатқан ішкі істер саясатына алғысымызды айтамыз көп-көп. Осындай шаралар жылдан жылға жалғаса берсін, жастарға көмек тие берсін. Жеті жыл бойы өткізіліп отырған іс-шара арқасында жастар өзекті мәселелердің шешімін тауып жатса, нұр үстіне нұр болар еді дейді. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің өзекті мәселелері осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағай.